Бүгінгі таңда облыста 537 спорт ғимараты бар. Оның ішінде 21 спорт кешені, 12 жүзу бассейні, 1 стадион, 1 ату тері, 75 ашық хоккей корты, 1 теннис корты, 7 ипподром, 419 жазықтық спорт ғимараттары бар. 2023 жылы пайдалануға берілген спорт нысандары Ақсуат және Қайнар аудандарындағы дене шынықтыру сауықтыру кешендері. Үржар ауданы Қабанбай ауылында спорт модуль, Үржар ауданында Үржар ауылында жүзу бассейні іске қосылды. Демеушілік қаражат есебінен Семей қаласында әлем спорт кешені және бура жекпе-жек залы салынып пайдалануға берілді. Облысымызда 2023 жылы 10 спорт мекемесі ашылды. Дене шынықтыру және спорт басқармасында 20 спорт мекемесі бар. Оның ішінде 14 балалар жасөспірімдер спорт мектебі, 2 жоғары спорт шеберлігі мектебі, 2 спортты дамыту дирекциясы, олимпиадалық резервті даярлау орталығы, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт клубы, спорттық бұқаралық іс-шараларды өткізу орталығы. Ұлттық және ат спорт түрлері бойынша спорт клубы, дәрігерлік дене шынықтыру диспансері. Абай облысында 2023 жылы дене шынықтыру және спортпен шұғылданатын азаматтар саны 2022 жылмен салыстырғанда 4% ұлғайды. Спорт объектілерін пайдалануға берілуіне және спорт ұйымдарын ашылуына байланысты халықты дене шынықтыру және спортпен қамту көрсеткіші бойынша облыс халық санының 42% құрады, немесе ол 254.800 адамды құрады. 2024 жылға халықты жоспарлық қамту 46% құрады. Бұл дегеніміз барлық халық санының 279.700 адамды құрайды. Облысымызда 6 және 7 жас аралығында оқушылар саны 100.102 бала. 6 және 17 жас аралығындағы спортпен айналысатын балалар саны 48.473. 48.4% құрайды. Оның ішінде білім беру мекемелерінде 1135, спорт секцияларында 23.770 бала. Қосымша білім беру мекемелерінде 151 спорт секцияларында 5820 бала. Намыс спорт клубында 1013 бала. Елімай футбол клубында 370 бала. Облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектептерінде 14322 спортшы айналысады. Семей қаласындағы қазіргі Локомотив стадионының аумағында көпфункционалды спорт кешенін салу әзірленуде. Жеңіл атлетика кешенін салу Семей қаласының номер 2-ші облыстық мамандандырылған олимпиадалық резерв мектебінің негізгі ғимаратына қосымша құрылыс салу. Семей қаласының шаңғы базасының аумағында шаңғы роллер трассасын салу. Бесқарағай ауданы Ерназар ауылында спорт модулін салу. Бесқарағай ауданы Қоянбай ауылында спорт модулін салу жоспарланып отыр. 75 ашық хоккей корты, 1 теннис корты, 7 ипподром, 419 жазықтық спорт ғимараты. 2023 жыл пайдалануға берілген спорт нысандарын айтап өтіп, Ақсуат және Қайнар ауылындағы дене шынықтыру сауықтыру кешендері, Үржар ауданы Қабанбай ауылында спорт модулі, Үржар ауылында жүзу бассейні іске қосылды. Сондай-ақ демеушілік қаражат есебінен Семей қаласында әлем спорт кешені және бура жекпе-жек залы салынып пайдалануға берілді. Сондай-ақ Самұрық қазына қорының қолдауымен Шүлбін кентінде әуе тірек құрылысының базасына көп функционал спорт кешенінің құрылысы аяқталды. Сонымен қатар ауыл ел бесігі жобасы аясында 4 спорт нысанының құрылысы жүргізілуде. Барадулиха ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешені, Көкпекті ауылында жүзу бассейні, Абай ауданының Көкпай ауылында спорт модуль, Үржар ауданының Таскескен ауылында спорт модуль ағымдағы жылы пайдалануға беріледі деген жоспарда. Сондай-ақ Үржар ауданы Науал ауылында спорт модулін салу, Барадулиха ауданы Новопокровка ауылында спорт модулін салу, Барадулиха ауданы Преображенка ауылында спорт модулін салу, Ақсуат ауданында Ойшілік ауылында спорт модулін салу, Ақсуат ауданы Екпін ауылында спорт модулін салу 2024 жылдың аяғына дейін салынып біту әзірленуде. Камила Нартова, Ғалижан Сәкенов, Арлан Исаков, ТВК-6 телеарнасы.